Петропавлда ет өңдеу комбинаты жабылудың азағы алдында тұр. Себебі шикізат тапшы. Кәсіпкер Серік Ілиясовтың айтуынша, өңірде сиыр еті жоқ. Бар болса да тауар өндірушілердің қалаға қатынауы қиын. Карантинге байланысты жүк көліктерінің қозғалысына шектеу қойылған. Блок бекеттен тек рұқсат қағазы бар тасымалдаушылар өте алады. Жалпы ауыл шаруашылығы саласының кәсіпкерлер тап болған кедергілер бұл ғана емес. Айдарбек Айтмұхамедұлы ретімен айтып берсін. Бұл Петропавлдағы ең ірі ет өңдеу комбинаты. Кәсіпорында 130 адам еңбек етеді. Қазір олар бір уақытта жұмыссыз қалуы мүмкін. Қоймада соңғы 7 тонна ет қалды дейді директор. Бұған дейін ол шикізатты Ресей мен Беларусь елдерінен алдыратын. Шекара жабылғалы қатынас үзілді. Ал өзіміздегі жағдай мынау дейді Серік Ілиясов. Если честно сказать, то у нас в области... Шынын айтқанда біздің облыста сиыр еті жоқ, қағаз жүзінде ғана бар. Есеп бергенде бар дейді, тіпті экспортқа шығарып жатыр. Ал іс жүзінде олай емес, өз-өзімізді қамти алмай отырмыз. Тапшылықтан еттің бағасы қымбаттап кеткен. Өңірде карантин кезінде азық-түлік қауіпсіздігін сақтау үшін жасыл дәліз құрылған. Бірақ оның пайдасы шамалы дейді кейбір кәсіпкерлер. Блокпостардан тек жүк көліктері өте алады. Ал ауылдағы ағайын сойған малын жеңіл көлікке тиеп әкелетін көрінеді. Оған тыйым салынған. Блокпосттан күніне әр ауданнан қалаға 5-6 жүк көлігінен өтеді. Оларды мына жерде арнайы мамандар тексереді. Тізімде жоқтары кері қайтады. Забиваем госномер, проверяем по базе, уставляем грузовой въезд. Движение разрешено. Жүк көлігін екінің бірі жалдай алмайды. Сондықтан кәсіпкерлерге өнімін тіркеме мен тасуға рұқсат берілді. Оның өзінде әйнекте осындай белгі болуы керек. Корнеевки, Петропавловск. Корнеевкадан Петропавлға ет әкеле жатырмын. Қазіргі жағдайда ауыл қаланы асырап отыр. Бұл екінші жол жүруім. Құжаттар түгел. Тізімде бармын. Сондықтан ешқандай кедергі жоқ. Тауар өндірушілердің мәселесін шешуге кәсіпкерлер палатасының қызметкерлері ықпал етті. Оларға ауыл шаруашылығына қатысты жанар жағармай қосалқы бөлшектер мен минералды тыңайтқыштар тасымалы секілді шағымдар түсті. Бұл мәселелер жедел штабта қаралды және де оң шешім табылды. Қазіргі кезде барлық сервистік компанияларының және де минералдық тасымалдаушылардың және осы дизельный топливон тасымалдаушылары, олардың автокөліктерінің нөмірлері блокпостарға берілген. Олар қазіргі кезде кедергісіз осы блокпосттан өтуде. Ет тасымалы да оң шешімін тапты дейді мамандар. Қазір облыс бойынша 50 ет жеткізушінің тізімі жасалып, блокпостарға жіберілді. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24.